Колумбияда кокаин өндірісі едәуір артты. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше кока плантацияларының аумағы былтыр 171 мың гектарға жеткен. Сарапшылардың пікірінше бұған үкіметтің кока өсірушілерге қатысты жариялаған амнистиясы ықпал етіп отыр. Осы шара арқылы кока өсірушілерді заңмен рұқсат етілген ауыл шаруашылық дақылдарын егуге көшіру көзделген. Алайда фермерлер болса үкіметтен көбірек субсидия алу ниетімен коканы көптеп егуге ынталанып отырса керек. Айта кетсек, қазір Колумбия әлемдегі ең ірі кокаин өндіруші ел. Мұнда аталған есірткі ақ алтын деп аталып, қолма-қол ақшаға да айырбасталады.